Александра Могильная белорустық аяқ киім жәрменкесіне асыға келген Петропавлдықтың бірі. Жерлесіміз жазға аяқ киім сатып алмақ. Ол тауардың жеңіл болуына әрі ыңғайлылығына баса назар аударады екен. Телевизоры узнала у себя. Мұндай жәрменкеге бірінші рет келіп тұрмын. Жаңалықтардан естіп бірден келдім. Сатушылардың айтуынша, олар осында жексенбіге дейін ғана болады. Соған дейін үлгеріп қалайын дедім. Аяғыма жеңіл аяқ киім іздеп жүрмін. Көпшілік назарына 400-ден аса жұп аяқ киім қойылған. Оның 200-ге жуығы жазға. Басым бөлігі ортопедиялық екенінде айта кеткен жөн. Бүгінгі күнге дейін саудагерлер 100-ге жуық жұп тауарды сатқан. Приезжаем к вам уже не первый раз. Сіздерге бірінші рет келіп жатқан жоқпыз. Бәрі біздің жәрменкемізді біледі. Аяқ киімнен бөлек бізде сырт киімдер де бар. Өлшемдері 40-тан 70-ке дейін. Бағалары қолжетімді. Осы ретте айта кетейін. Қысқы тондарға 50% жеңілдік қарастырылған. Жәрменке Жамбыл Жабаев көшесі 82А мекен жайында, дәлірек айтсақ теннис орталығында қанат жайған. Тұрғындар таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін өздеріне ұнаған өнімді сатып ала алады. Қоса кетсек, бұған дейін Қостанайда болған саудагерлер Петропавлдан кейін Павлодарға жол тартпақ. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК.